Мә, Аяз ата келіп менің үйімге елка алып берсе ғой. Е, кім бар? Аяз ата! Қалайсың, Жігер? Мен алыс жерлерден саған қонаққа келдім, балам. Жігер балам, сенің қандай арман тілегің бар? Мен сенің бүгін 3 тілегіңді орындаймын. Айта бер, тыңдап тұрмын. Елка алып бер. Ендеше, Жігер, сенің бар арманың елка болса, 3-ке дейін сана. 1, 2, 3. Жігер, сенің арманыңдағы елка ма? Иә. Ұнады ма саған? Иә. Ұнады ма, Жігер? Иә. Ал, Жігер, сенің енді 2 тілегіңді орындай алам. Тағы не тілейсің? Жұлдыздың заттан. Жұлдызды аспанда жатқың кеп тұр ма? Иә. Ал ендеше, Жігер, көзіңді жұм. Көзіңді жұм да 3-ке дейін сана. 1, 2, 3. Саған ұнады ма, Жігер, менің тосын сыйларым? Ал енді, Жігер, мен асығыспын. Сенің қандай арман тілегің бар? Ал ендеше, мен саған алыстан әкелген қоржынымды берейін. Осының ішіндегі тәттілерді ала ғой, Жігер. Ал енді, Жігер, сен маған қандай тақпақ айтып бересің? Аяз ата. Аяз ата туралы ма? Аяз ата, жаңа жыл туралы. Аяз ата келіп тұр, сәлем беріп тұр. Сәлемді қайтайын, кәмпит бер. Кәмпитімді бердім, Жігер. Жігер, мен басқа достарыма барам. Келесі кездескенше сау бол, Жігер. Менің Аяз ата бүкіл тілегімді орындап кетті. Сендерге де орындап кетеді. Пока! Сау болыңдар, достар. Лайк Біздің басып